14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Жақсы, рахмет. Ресепшн кеңесші тіркеп алды. Бұл қонағы емес, олысық жастар ресурстық орталығы. Яғни жаңашылдықтың мекеніне айналған жер. Мұнда алға жылжып, дамуға болады. Оған барлық алғы шарттар жасалған. Ассаламу ғалейкум, көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Студенттік шақ пен жалынды жастықтың ордасына келдік. Ал енді жұмысымен танысайық. Өңіріміз Қазақстан бойынша жастар санының көптігімен ерекшеленеді. Оңтүстікте 800 мыңнан аса жас бар десек, оның 500 мыңға жуығы ауылдық жерде тұрады. Яғни облыс халқының 30%-ын жастар құрап отыр. Бұл үлкен күш. Бүгінде елімізде жастардың орынды істерін қолдап қуаттап жүрген 90-ға жуық ресурстық орталық бар. Уақытты қалай тиімді өткіземін деген сұрақ, оңтүстік жастарын мазаламайды, өйткені мына ғимаратта жас буын үшін өз идеяларын жүзеге асыруға толық мүмкіндік бар. Халқының саны тығыз орналасқан және жасы көп жерде бәсекелестік өте жоғары болады. Демек біздің әрбір ауданның, әрбір ауылының өзінің мынау спецификасына, ерекшелігіне алып қарайтын болсақ, мысалға Бәйдібек ауданының бір ауылы бар. Балдары жаппай тек қана волейболға өстенеді. Немесе Шардараның бір ауылы бар, жігіттері тек қана жаппай спорттың бір түріне өстенеді деген сияқты. Яғни осы түрлі саладағы жастардың барлығымыз іріктеу арқылы осы республикалық ірі сайыстарға, додаларға және де мынау халықаралық деңгейде өтіп жатқан жарыстарға, конкурстарға біз осы өзіміздің талант жастарымызды жолдап, соларды ақпараттандырып отырамыз. Қазір бизнестің жол картасы 2020 дипломмен ауылға, жас отбасы, серпін секілді бағдарламалар көп. Бірақ жастардың дені соның аражігін ажырата алмайды. Мемлекеттік бағдарламалардан хабар аз. Бұл ретте орталық жақында қызмет көрсету ақпараттандыру секторын ашты. Береке Талғатұлы оның тиімділігін былай түсіндіреді. Бүгінгі таңда ақпараттандыру мәселесі тежеп келатқаны ол барлығымызға белгілі. Сол себепті біз осында орталықтың алдынан арнайы осында жастарға қызмет көрсету секторын іске қосқан болатынбыз жуырда. Бұл сектордың мақсаты бір терезе қағидасы бойынша осы біздің орталыққа келуші кез келген облыстың жасына өзінің көкейдегі жүрген сауалына жауап беру. Бұл бөлім жастарды артық қағаздан құтқарып, уақытын үнемдеуге ықпал етеді. Жалпы бір сұраққа жауап алуға келген жас басқа да көмектерге жүгінуге құқылы. Жұмысты жеңілдеткен орталық ақысыз психологиялық кеңес беруді де жолға қойған. Мен күнделікті жұмысым осында секторда отырып, 14 жас пен 29 жас аралығындағы жастар мен жасөспірімдерді дағдарысқа түскен қабылдап алып, қай уақытта келетін сағатын, күнін жазып алып, психологиялық кабинетке жұмсап, психологтар арға жұмыс жасайды, тәжірибелі психологтар. Күнделікті шамамен 5-6 жасқа дейін келіп жатады психологиялық көмекке. И біздің психологиялық көмек 1 сағаттан 10 сессияға созылып жатады. Но 10 күн келеді, да? Мұнда жұмыс істейтін жастарға қолайлы кабинеттер мен ыңғайлы орындар қарастырылған. Олар бізбен бірге еріктілер мектебінің мүшелері. Мейірімді жастарды балалар мен қарттар үйінен, қан орталығынан, жәрмеңкелерден жиі кездестіреміз. Жағдай нашар адамдарға барып, көмек көрсетіп жүрген кезде бір апай жыламсырап, жаңағыдай ыстық лебіз сөздерімен айтқанымызда жыламсырап, рахмет балдарым, сендей балдар көбейе берсін, сендер біздің болашағымыз боласыңдар дегенде жүрекке ыстық ұялады. Сосын осындай тебіреткен жағдайлар көп болды. Айналаны ізгілікке үндеп жүрген жастар бүгін баспанасы болмай көше кезіп қалған жандарға ыстық тамақ пен шай бермек. Игі істің бастамашысы болу жаңа бір жарқын істерге жігерлендіреді. Алғыс алып қиналған адамдардың қуанышын көрген олар бір-біріне қарап жақсылық жасау қиын емес дейді. Біз сияқты 100-150 еріктілер бар. Әрбірі әртүрлі салада істейді. Мүлдем кедер келтірмейді. Біз сабақтан тыс және сабақ болмайтын кездері қалаған кезімізде келіп, іс-шаралар атқарсақ болады. Барлығы өзіміз еркімізде. Әрбір адам өзінің жақсы жағынан үлес қоса алады. Менің бос уақытымда осындай іс-шараларды атқаруға үлес қосқым келеді, сондықтан ерікті болғым келді. Барыңмен бөліс акциясы аясында еріктілер көше кезбелеріне ыстық тамақ таратты.
жақын маңда жүрген белгілі тұрағы жоқ жандар астан дәм татып бойларын бір жылытып алды. Еріктілердің игі амалы бірнеше мұқтаж жанның көңіліне жылу ұялатқаны анық. Алғысы келмейді, өйткені адам болғаннан кейін біреуге мұқтаж болғысы келмейтін нәрсе тұрады да жүрегінде, бірақ жаңағыдай алып жатқан кезде енді бәрібір жаңағы қарының аштығы деген сияқты, күннің суықтығы деген сияқты нәрседен біз алмаған жағдайда да мәжбүрлеп соны беруге тырысамыз да. Өйткені қиын да ол кісілерге, көшедегі бір жаңағыдай қиналып сұрап отқан сондай кісілерге немқұрайлы қарайтын болып кетті да қоғам. Әркім өзінің жаңағы арбасын сүйреп кетті дейміз ба, сондай болып баратыр. Бұл бастаманың басты мақсаты сол мейірімділікті ұялату арқылы жастардың барлығы бірігіп қоғамды көтеруге тәрбиелейтін болады. Әр азамат жаңа қызметке кірісерде өз көзқарасы мен ұстанымымен келеді. Дүйсебек басшылыққа келген 7 айдың ішінде-ақ көптеген жаңашылдық енгізді. Оңтүстікте өздеріңіз білесіздер, өте көп бағытта мынау жастар қоғамдық ұйымдары бар. Жастардың түрлі бағыттарда жұмыс жасап жатқанын көріп жатырмыз. Соның арасында көшбасшы жастарымыз бар. Яғни бүгінгі таңда заманауи көшбасшы жасқа қандай керекті дағдылар бар, осының барлығын біз осы көшбасшылар мектебінің аясында оқытып үйретіп жатырмыз. Яғни мынау топты, белгілі бір команданы қалай басқару керек, көпшіліктің алдында қалай дұрыс сөйлей білу керек. Одан бөлек мынау уақытты тиімді басқарып, жобаны қалай жазу керек. Мінекей соның барлығын біз осы көшбасшылар мектебінің арасында үйретіп, жастарды бір жаңа бір тың жобаларды шығаруға, жаңа бір бағыттарда, бір инновациялық бағыттарда жобалар шығаруға осыны үйретіп, дәріптеп жатырмыз. Ғимарат 3 қабатты, жалпы алаңы 1980 шаршы метр. Жастар игілігі үшін қызмет ететін орталықтың 8 жұмыс бөлмесі, 600 орындық концерт залы мен түрлі тілдесу мен семинар өткізетін арнайы орындары бар. Шығармашылықты шыңдайтын сан түрлі үйірме де осында. Толықтың тағы да бірден бір жаңа бір бағытының бірі бұл қазіргі таңда бірнеше мектептер үйірмелерді іске қосып отырмыз. Яғни атап өтетін болсақ, қазіргі таңда 20-ға жуық біздің жобамыз бар. Бұл жобаның барлығы осы біздің жастарға бағытталған. Яғни жастардың өзінің мынау сегментіне бөлу арқылы жастардың өзінің қалауы, олардың сұранысына сәйкес біз сәйкесінше ұсыныстарды дайындап, бірнеше осындай қадамдарды жасадық. Орталық әр жұма сайын ұлттық аспаптарға қызығушылар мен оны бағалаушылардың басын біріктіреді. Оспан өзі секілді жастарға домбырада ойнау шеберлігінің қыр-сырын үйретіп жатыр. Бізде домбыраға деген қазақтың киелі аспабына деген сұраныс өте жоғары. Мысалға қазіргі кезде мына домбыра үйірмесінде 30-ға таяу жастар үйреніп жатыр да домбырамызды, қасиетті аспапты. Бірақ оған үйретуге біз қазір уақытты жеткізуіміздің өз қиын болып жатыр. Қазір 30 деп жатырмыз, бірақ одан көп негізі. Біз барғанда Самұрық Қазына Траст қоры өмірлік таңдау жобасы аясында тренинг ұйымдастырып жатыр екен. Оған облысымыздың аудан қалаларынан келген 50 ұстаз шақырылған. Жастарды жұмысшы мамандықтарға тартып, еңбек адамының мәртебесін көтеру негізгі меже. Дәнекерлеуші, токер, слесар, басқа да балалардың, оқушылардың санасында ол мамандықтар, ата-аналардың санасында ол мамандықтар дәрежесі төмен деп ойлайды. Біз осы тренингтеріміз арқылы, осы жоба арқылы стереотиптерді бұзатын боламыз. Қазір әрбір үшінші отбасы ажырасып жатқан заман. Олардың үйінде кемі бір баладан бар. Яғни болашақта әкенің тәрбиесін көрмей өскен ұрпақ саны көбеймек. Бұл жақсы емес. Орталықта осы проблемаға талдау жасалып, алдын алу амалдары жүзеге асырылып жатыр. Шаңырақ жас отбасылар мектебі жас жұбайлардың өмірге ерте бейімделуіне бағыт береді. Қазіргі қыздарға үйретіп жатқанымыз ол киіз, бұрынғы ата-бабамыздан қалған киіз өнерін, яғни жүннен киім тоқу, оны бірі білсе бірі біле бермейді. Сондықтан өзімнің білгенімді қыздарға үйрету бір мақсатым, бір нем деп тұттым. Сондықтан жыл шаңырақ отбасылардың бір сабағы маған арнауын өтіндім. Қазір қыздардың екемі бар, сол жағын барын оқып шыққан қызға міндетті түрде жас шаңырақ отбасыларын оқып шықты деген арнайы құжат қолдарына тапсырылатын болады. Байқағанымыздай мектепке келушілердің қатары көбейген. Олар бүгін алғаш рет қолөнер сабағы бойынша дәріске қатысты. Алда әлі 9 сабақ бар. Әр дәріске 3 сағат уақыт беріледі. Гүлмарал әлі студент, бірақ болашақ келін болғандықтан үйренетінім көп дейді. Сондықтан осы мектепке бір апталық курсқа жазылған.
мектептің бар екенін группаласым арқылы естідім. Өте жақсы деді. Сосын келіп қатысып үйренуге ынтамды білдірдім. Отбасылар мектебіне келіп, мен орамал тағудың түрлі әдістерін үйрендім. Дастарханды қалай безендіруді үйрендім. Және де заң жағынан да өзімнің білмеген мәліметтеріммен толықтай үйрендім. Бұл мектеп негізі жас студенттерге өте пайдалы. Мұндай мектептер еліміздегі ірі қалалардың бәрінде бар. Алдағы уақытта шаңырақ отбасын құруды ниет еткен ер жігіттерге де кеңес беріп қызмет көрсетпек. Ер жігіттерде осы қыздар сияқты әр сыннан әр неден өтіп жатады, өтетін болады. Сондықтан біз ер жігіттерде қыздар қауымында осы жас шаңырақ отбасыларына шақырамыз. Сондай-ақ ресурстық орталықта жас медиа, жас журналистер мектебі өз жұмысын бастады. Енді кез келген жас орталыққа келіп, өзін журналистика саласында дамытуға мүмкіндік зор. Біздің облысымызда журналистерді даярлайтын, яғни оқу орны немесе арнайы мекеме жоқ. Сол себепті біз осыны ескере отырып, біздің орталықтан облыстағы жалпы республикадағы тәжірибесі мол, осы журналистика саласында көптеген жыл еңбек еткен азаматтардың біздің облыстың әлеуеті жоғары журналист болуға талпынатын жас буындарын тәрбиелеп, өздерінің тәжірибесімен бөлісу арқылы олардан жаңа бір медиа тұлғаларды қалыптастыру болып табылады негізгі мақсат. Мұндағылар қолға алған қызықты телевизиялық жобалар мен жас режиссерларға арналған кинофестивальдар да қалың қауымның ілтипатына бөленді. Біз бірнеше теле жобаларды да іске қосқан болатынбыз, яғни жергілікті телеарналардан, әлеуметтік желілерден жастарды ақпараттандырып отыру. Интеллектуалды бағдарламалар бар. Сондай-ақ бізде осы жас талант иелерін қолдау мақсатында жас режиссерлар қазіргі таңда осы біздің өңірімізде киноиндустрия саласының дамып келе жатқан әрине өте қуанышты, себебі жастайынан осы қолдарына камера ұстап, белгілі бір қоғамдағы проблемалық мәселеге сценарий құрып, оған бір әлеуметтік роликтер түсіріп атқаны ол біз үшін өте қуанышты. Біз өз тарапымыздан ондай жастарға үнемі түрде қолдау көрсетеміз және де құптаймыз. Біз келесі жылы бұйыртса жаңа бір инновациялық бағытта IT саласындағы жаңа жобаларды қолға алғалы отырмыз. Яғни осы орталықтың жанынан бір кішігірім IT парк құрып, сол жерде мынау интернет порталдары құратын, веб-дизайн жасайтын және де мынау программалар жазатын сондай талантты балаларды, осындай талант иелерін осында шоғырландырып, солардан бір жақсы жобалар шығарса, осы қаланың мәселелерін, жалпы осы қоғамның мәселелерін автоматтандыру. Яғни көп айтап айтатын болса, кезекте тұрып, адами фактордың әсерінсіз жұмыс жасайтындай осында жаңа жобаларды қазіргі таңда іске қоссақ па деген ниетіміз бар. IT сала, цифрлық индустрияны игеру тек жастардың пәрмендігімен, бәсекеге қабілеттілігімен іске асады. Ендеше бұл жолдағы ізденіс пен жаңа шығармашылық көкжиектер өңіріміздің беделін әркез биіктететіні сөзсіз. Бұл жаңа орта, жаңа мүмкіндіктер мен жаңа идеяларға толы жарқын болашаққа деген баста. Орталық жастардың игілігі үшін таңғы 9-дан 19:00-ге дейін жұмыс істейді. Осы уақыт аралығында жастар қалаған ісімен айналысып, қоғамға пайдасы тиетін іс-әрекеттерді жүзеге асырады. Бұл жер жастарға сонысымен ыстық, сонысымен қымбат. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жолыққанша қайт.